14 жасқа дейінгі балаларға ата-аналармен бірге көруге ұсынылған. Ассалаума алейкум. Эфирде сүбелі сөз бағдарламасы, сіздермен бірге Мұхтар Ниязов. Елбасымыздың тәуелсіздік жылдары алға қойған үлкен мақсаттарының бірі сырттағы тарда шашыраған отандастарымыздың басын атамекенде қосу. Бұл мақсаттың орындалуы қалай, артықшылығы неде, қиындығы қандай? Әрбір ұлттың, әрбір мемлекеттің көлемін анықтайтын шекарасы болады. Ал әдебиетте, мәдениетте, өнерде шекара бола ма? Болса, ол қалай анықталады? Сөз байлығын өз байлығым деп білетін байырғы қазақтың қазіргі ұстанымы қалай? Біз осы және басқа да сұрақтарды алдағы бағдарламада бірге талқылайтын боламыз. Сонымен таныс болыңыздар, студиямыздың бүгінгі қонағы ақын, аудармашы, филология ғылымдарының докторы, профессор, Евразия ұлттық университетінің Қытай филологиясы кафедрасының меңгерушісі Дүкен Мәсімхан мырза. Дүкен аға, студиямызға қош келдіңіз. Рахмет, қош көрдік. Дүкен аға, жаңа да айтып өттік, сырттағы тардай шашыраған қазақтың басын отанымызға қосу бұл үлкен елбасының да елдің де көкейінде жүрген үлкен арман, үлкен мақсат деп айтсақ болады. Осы мақсаттың орындалуын жолындағы үлкен бір қадамдардың бірі жақында ғана осы 5-ші бүкіләлемдік қазақ құрылтайы өтті. Осыған өз басқасында болдыңыз. Осы құрылтай жайлы жалпы айтып өтсеңіз. Жалпы кеңес одағы ыдырап, біз тәуелсіздік алған кезде біздің Қазақстандағы қазақ халқының, жергілікті халықтың үлес салмағы 40%-ға жетер-жетпес екен. Тура осындай үлес салмақпен негізі титулдық республика жариялау халықаралық көптеген нормаларға сәйкес келмейді. Дегенмен енді сол кездегі кеңес одағының құлауына, ыдырауына көптеген әлемдік державалар және әлемдік қауымдастық, сондай ақ кеңес одағының құрамында бодандықта өмір сүріп келген халықтар мүдделі болды. Сондықтан біздің үлес салмағымыздың 40%-ға жетер-жетпес екендігіне қарамастан халықаралық қауымдастық бірден мойындады. Біріккен ұлттар ұйымына мүше болдық. Бірақ сол кезде еліміздің және елбасымыздың үлкен саясатының негізгі бір бағыты тез арада осы Қазақстандағы жергілікті халықтың, яғни титулды ұлттың үлес салмағын басым мөлшерге жеткізу болды. Осы тәуелсіздік алғаш күннен бастап ақ елбасымыз шеттегі қазақтарға үндеу жариялап, құшағымыз сіздерге ашық, тарихи атамекендеріңізге оралыңыздар деген ұран тастады. Содан көп өтпей жаңа жас мемлекеттің жаңа ғайыл тұрманын түгендеу, тәуелсіз ел құрудың соншалық қиын сәттеріне қарамастан 1992 жыл күзде бірінші құрылтай шақырылды. Сол құрылтайда дүниежүзі қазақтарының қауымдастығы құрылды. Және сол құрылтайда сол дүниежүзі қазақтар қауымдастығының төрағасы болып елбасымыз Нұрсұлтан Әбішұлы бірауыздан сайланды. Сол құрылтайда белгіленген көші-қон заңын қабылдау, шетелдегі ағайындарды отан құшағына оралту деген қаулы қабылданған. Одан кейін құрылтай, дүниежүзі қазақтарының құрылтайын 5 жыл сайын өткізіп тұру деген қаулы қабылданған. Сол бірінші құрылтайдағы айтылған көтерілген мәселелер бойынша, қабылданған қаулылар бойынша 5 жыл сайын бір құрылтай өтіп отырды. Биыл енді өткен жылы тәуелсіздіктің 25 жылы болатын болса, өткенде өткен құрылтайымыз 5-ші құрылтай. Яғни тура уақытымен құрылтайлар шақырылып келе жатыр деген сөз. Яғни 25 жылда 5 құрылтай. Бұл құрылтайда негізгі қандай мәселелер көтерілді? Енді бұл құрылтайда ең басты басым бағыт көшті қайтадан жандандыру. Өйткені енді санаулы жылдардың алдында экономикалық тығырық деген жағдай болды, қаржылық тығырыққа тірелу, тағы басқа да әртүрлі қиындықтарға байланысты көш біраз саябырлап қалған болатын. Оның үстіне кейбір орта жолда кейбір жол бикелердің және кейбір мысық тілеулі адамдардың кесірінен шеттен келетін ағайындарға біраз құжаттық жағынан көптеген қиындықтар, қолдан жасалған қиындықтар жасалып, заңның өзі бізде мысалы шеттен келетін ағайындарды осындағы босқындармен бірдей статустың деңгейін түсіріп қойды. Яғни Африкадан келген босқындар болса да
шеттен келген қазақ болса да 5 жыл толмай азаматтық алынбайды деген, азаматтық берілмейді деген. Өткен жылы елбасымыздың мұрындық болуымен осы заң қайтадан бұрын қалпына келіп, азаматтық алу, ағайындардың көшіп келуі жеңілдетілді. Енді мына 5-ші құрылтайда елбасымыз өзі керемет бір баяндама жасады. Онда мына шеттегі қазақтардың жастарының келіп Қазақстанға білім алатын деген жастардың квотасын санын арттыру, одан кейін мынау мемлекет белгілеп берген аймақтарға келген ағайындарға баспана жағынан, кәсіптендіру жағынан қаржылық мүмкіндіктерін қарастыру, көптеген бұрынғымен салыстырғанда өте жақсы жағдайлар жасалатын болып, елбасының өзінің мұрындық болуымен құрылтайда бір ауыздан шешім қабылданды. Дегенмен бұл жол құрылтай бұрын құрылтайларға қарағанда өте нақтылы мәселелерге, нақтылы қиындықтарға жауап берген, алдағы жүретін осы көші-қонның, яғни шеттен келетін ағайындардың көшіп келуіне қолдан жасалып отырған кейбір кедергілерді алып тастаған, сондай-ақ біраз көші-қонның өзін бір жүйеге түсірген сондай бір құрылтай болды. Керемет. Енді мына Құлбек Ергебек ағамыздың бір осы Қытайда қандастар туралы бір еңбегін айтыпты. Жан жақтан жапырлап бауырларымыз осы сағынсып, бақ құшағын айқарып келіп жатып, адам жеңбейтін, оның ішінде қазақ жеңбейтін қиындық жоқ, барлығын жеңуге болады. Ең қиыны мына психика деген нәрсе. Сондықтан біз сыртымызбен құшақтаспай, бір-бірімізге ішіміздің сәулесін түсірсек осы бауырларымызға, осы жағынан келгенде бізге осы нәрсе жетіспей жатыр әлде де болса, ішкі бірігуіміз жоқ сыртымызбен. Осы жайында қалай шынымен осы бұл туралы елбасы әр жол құрылтай сайын, немесе тіпті осы оралмандардың өкілдерін қабылдаған сайын, немесе жалпы басқа да бір басқосуларда жиі айтып жүреді. Бір кездерде мынау Қырымнан келген, қиыр шығыстан келген, жер аударылып келген кәріс, неміс деген сияқты толып атқан осындай жер аударылып келген ағайындарды да екі бөлме үйіміздің бір бөлмесін босатып беріп, бір нанымызды солардың балаларын бөліп беріп, сөйтіп соларды да асырап қатар қосқан қазақпыз ғой. Иә. Неғып енді өз ағайындарымызға тарыла қаламыз деген сияқты осы бағытта әр жол құрылтай сайын айтады. Дегенмен енді көпке топырақ шашу болмайды. Ел ағаларының ішінде облыс әкімдері, аудан әкімдері, министрлердің ішінде де осы елім деп еңіреп жүрген бауырым деп бауырын жұлып беретіндей ағайындар бар. Сондай азаматтардың арқасында қазір енді 1.5 миллион ағайын келіп елмен сіңісіп өзінің осында болашағын үлкен жаңағы бағыт-бағдарын түзіп, көшін түзіп өзінің ұрпағын өсіріп жатыр десек, сонда елдіктің ыстық ықыластың арқасы. Дүкен аға, мынау Евразия ұлттық университетінің ішінен Қытай филологиясы кафедрасын ашып, соның меңгерушісі болып өзіңіз тағайындалыпсыз. Бұл филология қандай әдістердің негізінде оқылады? Бұл жерде кімдер оқиды? Қалай оқылады? Қытай филологиясы деген филология ол қандай филология? Осы туралы бір. Енді жалпы бұл бір ерекше кафедра. Себебі мысалы КазГУ-де болсын, бұрынғы мына шет тілдер институт, қазіргі Абылай хан атындағы халықаралық қатынастар және әлем тілдері университетінде болсын, біздің Евразия университетінде болсын, шет тілдер кафедрасы дегенге құлақ үйреніп қалған. Жалпы айтар шет елдің тілдерін, немесе шығыс тілдері деп ортақ айтады, шығыс тілдері деп. Ал енді соңғы жылдарда осы Қытай тілі деген, Қытай филологиясы деген кафедрасы пайда бола бастады. Не себеп болды? Қандай қажеттілік болды? Осы қоғамның қажеттілігі. Яғни тәуелсіздік алған күннен бастап елбасымыз мына шығыстағы алып көршімізбен қарым-қатынасқа ерекше ден қойып келе жатыр. Бұл енді арғы түпкі саясатына келетін болсақ, елбасымыздың мына жүргізіп отырған көп векторлы саясатының бір көрінісі, яғни бір бағыты, басым бір бағыты осы Қытаймен қарым-қатынас. Яғни соның арқасында біз батысқа да алып кетпей, солтүстікке де құлап кетпей, таразының басын тең болып, шығыспен де бәрін былай таразының басын тең ұстап келе жатқанымыз осы елбасының көп векторлы саясатының арқасы десек, соның ішіндегі бізге әсіресе мынау Қазақстан тәуелсіздік алғаннан кейін бізге тосыннан жолыққан дос, тосыннан пайда болғандай болған мынау көрші осы Қытай елі. Бұл енді тосын болатын себебі
91 жылы біз тәуелсіздік алғанға дейін Пекинмен қарым-қатынастың бәрін Мәскеу өзі тікелей реттеп келді. Тіпті сол бағытта мамандық ашуға да мүмкіндік берген жоқ. Сонымен енді екі елдің ортасында 1700 шақырымдық ортақ шекара бар. Оның үстіне ол жақта 1,5 миллиондай қандасымыз өмір сүріп жатыр. Тағы бір жағынан енді әлемдік геосаясатта үлкен орны бар супер держава. Оның үстіне біз егер кішкентай бір затынында бір зат өндіретін болсақ, оны сатуға дайын тұрған 1,5 миллиардтық алушысы бар базар. Ал енді экономикалық қуаты жағынан әлемдегі ол кездің өзінде де бір әлемдегі 3-4 державаның біреуі болатын, қазір енді Америкадан кейін екінші орынға шықты. Осындай мүмкіндіктің бәрін есептеген елбасы сол тәуелсіздік алғаш күннен бастап Қытай Халық Республикасымен қарым-қатынасқа ерекше ден қойды. Оны сыртында біз Шанхай ынтымақтастық ұйымына мүше елдер ретінде бүкіл бұрын біздің сыртқы істер министрлігіміз ғана Қытаймен қарым-қатынаста болатын. Қазір Шанхай ынтымақтастық ұйымына мүше болуға байланысты бүкіл біздің салалық министрліктердің бәрі Қытайдың сол өзінің әріптес министрліктерімен қоян-қолтық жұмыс істей бастады. Одан кейін біздің Қытайда елшілігіміз бар. Пекинде елшілігіміз бар. Шанхайда, Урумчиде консулдықтар бар. Оның сыртында біздің тұтас мына ұлттық компанияларымыздың Қазмұнайгаз, Эйр Астана, Самұрық-Қазына, Қазақстан темір жолы деген сияқты ұлттық компанияларымыздың бәрінің Шэньчжэньда, Гуанчжоуда, Шанхайда, Пекинде, Урумчиде филиалдары бар. Демек осының бәрі не? Осының бәрі біздің Қазақстан еңбек нарығында Қытай тілін білетін мамандарға деген сұранысты күрт өсіріп жіберді. Көтеріп жіберді. Осыған байланысты Қытай тілін оқығысы келетін жастардың саны күрт өсіп отыр елімізде. Сонымен біздің университет басшылығы 2011 жылы университет басшылығы және университеттің ғылыми кеңесі арнайы шешім қабылдап, жеке Қытай филологиясы деген кафедра ашты. Қазір кафедраның ашылғанына 5 жылдан асты. Біздің өзімізде сол кафедрада 20-дан астам оқытушы профессорлар қызмет етеді. Біз университет бойынша 300-ден астам студент Қытай тілін оқиды. Оның 100-ден астамы таза мамандық ретінде оқиды. Қалған 200-ден астамы екінші шет тілі ретінде білім алады, Қытай тілін үйренеді. Демек енді бұның бәрі айланып келгенде заманның, қоғамның талабы. Сұранысынан талабынан туып отыр. Кезіген біздің халықтың бойындағы үлкен иммунитеттің бірі бұл әдебиет. Әдебиет халықтың жанының бір айнасы, сол халықтың дәуірдің бір үні десек болады. Енді Рымғали Нұрғалиев сияқты белгілі ғалымның шәкіртісі елге келіп қорғаған. Бір емес кандидаттығыңызда, докторлығыңызда, қателеспесем, Қазақстанға келіп қорғадыңыз. Докторлығыңыздың соңғы тақырыбының өзі жаңағы екі елдің арасындағы әдебиет байланыстары. Шерхан Мұртаза айтады, Қытайдағы халықтың әдебиеті қазақ әдебиеті, Монғолиядағы қазақ әдебиеті деген әдебиет жоқ. Жалпы жаппай қазақ әдебиеті, олар соның бір тармағы, бір бұтағы деп айтады. Десе де, біз географиялық өңірді анықтау үшін Қытайдағы қандастарымыздың қазіргі әдеби ахуалы туралы әңгіме қылсақ, оның бізбен салыстырғандағы даму өрлеуі өзіңіздің көңіліңізден зерттеуіңіздің негізгі арқауы ғой енді. Қазір осы жағдайды тұрған көрсеңіз. Ал енді Қытайдағы қазақтың әдебиет дегенде жаңа өзің айтып отырғандай, шынымен де енді ол басқа әдебиет емес ол. Ол қазақ әдебиеті. Бір бұтағы ғой. Бір бұтағы. Әйелдер әдебиеті, балалар әдебиеті деген сияқты жанрлар бөлімді тамыз ғой енді кішкене. Қарастыруға, зерттеуге қолайлы болу үшін. Сол тұрғысынан. Дегенменен ондай бөлістің ғылыми негізде жоқ емес. Себебі 1870 жылдарда мына патшалық Ресей мен Чин патшалығы екі елдің өз келіп тұмсықтары түйіскен жерден қазақ даласын пышақ үстінен бөліскесе бөліп әкетті. Сол күннен бастап екі елдегі қазақтың тағдыры, әлеуметтік құрылымы, өмірі, күнделікті тіршілік тынысы басқаша өріле бастады. Яғни енді өмір сүріп отырған елің, тұрмысың енді әдебиет өмірді тұрмысы айнасы дейміз. Демек ол жақтағы әдебиеттің бейнелейтін өмірі басқаша болды. Саясаты басқа, тіпті басқарып отырған қожайыны да басқа. Қытайдың менталитеті, ел басқару жүйесі, күнделікті әлеуметтік тұрмыс жағдай бәрі басқаша өріліп кетті. Соныменен
қазақ тілінде бейнеленген менен әдебиеттегі ауқым, бағыт, бағдар, одан кейін мынау кейде тіпті әлі поэтикасының өзі басқашалау өріліп кеткен кездер болды. Мысалы, көбінде ол жақта енді әдебиет Қытай тілінен аударылады. Қытай тілінің сөйлем жүлгесі сіңіп кетті ол жақтың кейбір бейнелеу әдістері, тәсілдеріне. Қала берді ұйғырдың да, ұйғыр тілінің де, ұйғыр әдебиетінің де ықпалы болды. Бұл жақта таза орыс әдебиетінің, немесе орыс тілі арқылы батыс әдебиетінің ықпалына көбірек ұшырады. Сондай-сондай екі елдің әдебиеті, екі елдің қазақтардың әдебиетіне кішкене бөгенай бөлікті бағыттарын қалыптасқаны рас. Дегенмен қалай болғанда да қазақ әдебиеті. Сонда қазір енді қазіргі ахуал қалай жалпы ол жақта қазақ әдебиеті? Қазіргі ахуалына қарайтын болса, енді жалпы қазір жастар Қытай тілінде жаппай сауатты ол жақта. Кез келген әлемдік әдеби ағымдарды, озық әдеби үлгілерді Қытай тілінде оқып нәр алатын жағдайға жетті. Бұрындары енді біздің буынның кезінде біз енді жоғары білім алып Қытай тілін университетте оқыған адамдар болмаса біздің кезімізде, біздің буында. Былайғы жоғары білім алмаған Қытай тілін білмейтін адамдарға олай Қытай тілі арқылы сусындау мүмкін емес еді. Қазір енді сондай бір биік танымдық деңгейге жетіп отыр. Бірақ есесіне ұлттың руханиятта кішкене өрісі тарылып бара жатыр. Дегенмен енді ол жақтағы әдебиеттің ішінде прозадан біраз тарихи дүниелер жазылды. Поэзиядан ақындардың енді екпіні, тебіні, деңгейі осы атамекендегі мен-мен деген ақынменен қатар тұрылатындай деңгейдегі жас ақындар өсіп келе жатыр. Яғни Қытайда атқарылған, Қытай қазақтарында атқарылған бір үлкен жұмыс әр аудан 4 кітап шығару керек деген бір науқан болған ол. Біздің мына мәдени мұра сияқты. Яғни мақал-мәтелдер, қисса дастандар, аңыз әфсаналар, миф ертегілер. Осылар 4 том әр аудан бір-біріне ұқсамау керек. Тек қана өз ауданыңнан қай жерде қиссашы, дастаншы бар, соның аузынан аласың. Қай жерде мақал-мәтелші бар, қай жерде жыршы, жырау бар, содан жинайсың. Демек неде Қытайда бір 30 шақты аудан бар десең, соның әрбіреуінен 4 томнан шықты. Оның бәрін жинап алып, шығарып қойды, бірақ әлі игерілмей жатыр. Осының өзі, егер біздің елімізге келетін болса, біздің тұтас руханиятымыз үшін үлкен бір рухани қазына болар. Бәрекелді. Демек осылай жағдай ол жақтағы әдебиеттің басты ахуалы. Дүкен аға, жалпы отандастарымыздың бері қарай оралғандағы әдеби шығармаларға арқау болған қай-қайсы да бір көшпен байланысты. Жазушылардың шығармаларын қарап отырсақ, Тұрсынкелді Рыскелдиевтің «Ұлы көші», Қабдөш Жұмаділовтің «Соңғы көші», кешегі жәди Шәкенұлының «Қаралы көші» деп сол көштің өзінің бір ауыр сипаттарымен белгіленеді. Бұл да болса, қандай қиындықпен болса да сол қандастарымыздың отанға оралуының үлкен ынтызарлығын білдірсе керек. Ендігі жерде осы тәуелсіздіктің туының астында сыртта жүрген сол тардай шашыраған қазақтың туған жерде таудай болып жиналуына тілек қосып бүгінгі сұхбатты аяқтаймыз. Біздің сұхбатымызға келіп арнайы осы жан-жақты сараптап ақпарат берген үшін үлкен алғыс айтамыз. Сізге үлкен шығармашылық табыс тілейміз. Біздің бағдарламамыз бүгін осы жерден тәмам. Ел мен жұрт аман, ойымыз орамды, сөзіміз сүбелі болсын.